Біздің бүгінгі тақырыбымыз аускультация әдісі болып табылады. Біз аускультация әдісін жасаған кезде біз пациенттің оң жағында тұруымыз керек, және де пациент тік тұру керек, және де екі қолын төмен қаратып түсіру керек. Егер де пациенттің ауыр жағдайлы пациент болатын болса, оны жатып немесе отырып тексеруге болады, бірақ олардың өзіндік ережелерін қамтып кетуіміз керек. Ең бірінші біз аускультация әдісін жасамас бұрын жүрек қақпақшалардың проекцияларын білуіміз керек. Сол проекциялардың, қақпақшалардың өзіндік тыңдайтын нүктелері болады. Ең бірінші қақпақтардың ең жиі зақымданатын қақпақтардан бастауымыз керек. Ол ең бірінші митральды қақпақ болып табылады. Екінші қолқа қақпағы, үшінші өкпе артериясының қақпағы, және де үш жармалы қақпақ, және де қолқа артериясының қосымша қақпағы болып табылады. Енді осы қақпақтардың проекциясына келетін болсақ, ең бірінші митральды қақпақтың проекциясы бұл дегеніміз митральды қақпақтың проекциясы сол жақтан үшінші қабырға аралық болып табылады. Үшінші қабырға аралықта төстің бекінген жері митральды қақпақ болып табылады. Ал екінші қолқа қақпақшасы бұл оң жақтан да, сол жақтан да үшінші қабырғаның төске бекінген жерінің ортасын қолқа қақпақшасы деп аламыз. Ал үшінші бізде өкпе артериясының қақпақшасы бұл дегеніміз сол жақтан екінші қабырғаның төске бекінген жері бізде өкпе артериясының қақпақшасы болып табылады. Төртінші қақпақшамыз біздің үш жармалы қақпақша. Үш жармалы қақпақшаның проекциясы сол жақтан үшінші қабырғамен төске бекінген жермен оң жақта бесінші қабырғаның орта сызығын белгілеп, соның ортасын аламыз. Ол бізде үш жармалы қақпақша болып табылады. Бесінші қақпақшамыз бұл қолқа артериясының қосымша қақпақшасы болып табылады. Ол бізде сол жақтан үшінші және төртінші қабырға аралығында төске бекінген жері болып табылады. Енді біз қақпақшалардың проекциясын біліп алдық. Енді олардың тексеру нүктесі, яғни қақпақшалардың нүктесіне келетін болса, олардың да өзіндік орындары бар. Яғни бірінші, мысалы, митральды қақпақшаның тексеру нүктесі бұл жүрек ұшы түрткісі болып табылады. Біз жүрек ұшы түрткісін алдыңғы сабақта пальпация арқылы анықтап білгенбіз. Ол яғни бесінші қабырға аралықта орналасады. Бұғана сызығының ортасында бесінші қабырға аралығында орналасады. Біз сол арқылы митральды қақпақшаны тыңдай аламыз. Екінші, қолқа қақпақшасының тыңдау нүктесі бұл оң жақтан екінші қабырға аралық болып табылады. Қолқа қақпақшасының тыңдау нүктесі болып табылады. Үшінші өкпе артериясының тыңдау нүктесі бұл өз орнында болып табылады. Яғни сол жақтан өз орнынан тыңдау нүктесі өз орнында болып табылады. Үшінші, үш жармалы қақпақтың проекциясында біз жүректің семсер тәрізді өсіндісінен тыңдай аламыз. Ал бесінші тыңдау нүктеміз бұл қолқаның қосымша қақпақшасы. Бұның тыңдау нүктесі, яғни сол жақта үшінші қабырға аралық болып табылады. Енді сол нүктелерді тыңдайтын болсақ, ең бірінші біз митральды қақпақшаның нүктесін тыңдаймыз, яғни ол жүрек ұшы түрткісі арқылы тыңдалады. Бұл жерде бізде бірінші тон жақсы естіліп тұр. Енді екінші қолқа қақпақшасының нүктесі арқылы тексеріп көреміз. Бізде бұл жерде екінші тон жақсы естіліп тұр. Енді үшінші өкпе артериясының, яғни оның өзінің орнында анықтаймыз. Бұл жерде де бізде екінші тон жақсы естіліп тұр. Енді төртінші қақпақтың нүктесі, яғни бұл жерде семсер тәрізді өсіндісінен анықтап көреміз.
Бұл жерде бізде бірінші тон жақсы естіліп тұр. Енді қосымша, яғни қолқа артериясының қосымша қақпақшасының нүктесінен тексеріп көреміз. Бұл жерде бізде бірінші тонда, екінші тонда жақсы естіліп тұр. Егер бізде жүрекке деген патологиялық жағдайға деген күмәніміз болса, біз жүректің барлық аймағын тексеріп көруіміз керек. Яғни шуыл бар ма, жоқ па, соны тексеріп көруіміз керек. Енді қорытынды жасасақ, бізде ешқандай шу естіліп тұрған жоқ. Ырғақтары бір қалыпты естіліп тұр. Енді біз ірі тамырларды тыңдайтын болсақ, ең бірінші пальпация арқылы біз тамырларды тауып аламыз. Яғни ұйық артериясын, бұған артериясын және сан артериясын тауып арқылы біз осы нүктелерді аускультация арқылы тыңдасақ болады. Аускультация кезінде кейбір кездерде шуылдар, яғни басқа да құбылыстар естіліп жатады. Оны жүрек шуылдары, яғни шуылдары деп атаймыз. Жүректің кейбір ауруларында, мысалы жүректің туа біткен ауруларында, жүре пайда болған ауруларында, эндокардит, перикардит деген қалқанша без ауруларында жүректе шуылдар естіледі. Негізінен жүректің шуылдарының жіктелуіне келетін болсақ, ол бірнеше шуылдың жіктелуі бар. Мысалы, егерде шуылдар жүректің өзінен болатын болса, бұндай шуылдарды біз жүректің ішіндегі шуылдар деп атаймыз. Ал егерде жүректің сыртындағы себептерден пайда болатын шуылдар болса, ол жүректің сыртқы шуылдары деп атаймыз.